Жақында Алматы қаласында Құран кәрімді жатқа және мәнерлеп оқу бойынша 7-ші республикалық байқау өтті. Әуезді Құран үнімен басталған байқаудың ашылу рәсімінде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас муфти Серікбай Қажы Ораз сөз сөйледі. Біз осы бүгінгі қасиетті Құранды республикалық үлкен байқауды тарихымызда тәуелсіз елдің тарихында 7-ші рет өткізіп жатырмыз. Міне бұл деген сөз, біз ел болдық, етек жеңіміз жиналды. Біз жоғалтқанымызды жаңғыртып жатырмыз. Біз сол бабалардан келе жатқан ұлы мұра, мен мұсылманмын деген соның толы айғағы, қайнар көзі болмыз қасиетті Құранды оқып, оны басқаларға, ұрпаққа үйрету дәстүрі біздің тәуелсіздігіміздің, еркіндігіміздің, азаттығымыздың арқасында болып жатыр. Құран жарысына қолдау жасаған дін жанашырлары мен демеушілердің арқасында сайыстың жүлде қоры 17 миллион теңге болды. Сайысқа республика бойынша 500-ден аса қари қатысты. Үміткерлер Құран жарысында 4 номинация бойынша бақ сынасты. 17 өңірден іріктеліп келген жас қарилардың қарым қабілеттері өте жоғары. Ұрпағымыз Құран оқып, тәрбиелі иманды болуы үшін және осы тәуелсіздігіміздің арқасында, елдің бірлік ынтымағының арқасындағы бүгінгі бейбіт өміріміздің де қадірін түсіне алатын, елін, жерін, отанын сүйетін, өзінің болмысынан келе жатқан рухани құндылықтарын ардақтайтын ұрпақ тәрбиелеу жолында осындай іс-шаралардың маңызы зор деп айтар едім. Салтанатты шарада өлең оқылып, күй тартылды. 3 ай бойы болған бәсекелі сайыстың бүгін ақтық сыны. Сахна төріне шыққан қари жігіттер кезекпен Құран оқып, көрерменнің қошемет ықыласына бөленді. Қариларды марапаттауға Смағұл Елубай, Мамай Ахмет сынды ел ағалары келді. Құран жатқа оқу және мәнерлеп оқу байқауына қатысып отырмын. Мәнерлеп оқу номинациясы бойынша Алланың қалауымен 2-ші орынды жеңіп алдым. Бұл жарыс 2013-2011 жылдарда болған. Бірақ ол уақытта да қарағанда бүгінгі жарысымыз, сайысымыз әлдеқайда жоғары дәрежеде өтіп отыр. Бұны ұйымдастырып отқан муфти хазіретіміз, оның жанындағы көмек беріп отқан барша ағаларымызға Алла разы болсын, Алла екеуіне жақсылығын берсін. Сайысқа қатысушылардың барлығына сый-сияпат жасалды. Қорытындылай келгенде, Құранның 30 парасын толық жатқа оқу номинациясы бойынша Саламат Алашұлы 3-ші орынды иеленіп, 1 миллион теңгені олжалады. 2-ші орын алған Фазлидин Абдихужаұлына 1 миллион 500 мың теңге бұйырды. Ал ақтық сыннан сүрінбей өтіп, топ жарған Нағим Серікұлына автокөліктің кілті табысталды. Қатты бір қобалжулар болды, қобалжулар. Алладан дұғамен, сондай немен, Алла өзі бір сәтін салсын деп сондай дұғалар қылдық. Аллах Тағала бірінші орынды нәсіп етіпті. Алла шексіз мадақ, шүкірлер айтам. Осындай күнге жеткізіп атқанына. Ізгілік шуағын бойларына сіңіріп өскен әрбір жас егеменді елдің келешегі. Құранды өміріне қазық, имандылықты тіршілігіне азық еткен жандардың көпшілікке үлгі болары анық. Медет Жұмабаев, Думан Дәулетбақ, Асыл Арна,